Біз қазақ тілі және де қазақ әдебиеті пән бірлестігі, химия, биология, география пән бірлестігінен челленджді қабыл алдық. Мұқағали Мақатаев: бақыт деген не өзі? Бақыт деген не өзі деп бастады топ таласты. Бірі оны үйден іздеп, бірі қырдан әрі асты. Бір айтады: бақыт деген барлық байлық емес пе? Керегіңше киіп ішсең, бақыттысың емес пе? Бір айтады: жоқ, бақыт деген қолың жетпес мансап қой. Жұрттан көрі жүрсең ерек, соның өзі жақсат қой. Бір айтады: бақыт деген жүйрік мініп, той-тойлы. Ісің болмай күйбеңменен, қарын тойса қарт ойна. Бір айтады: бақыт деген адал жар мен перзент қой. Ынтымаққа ырыс келген, ол да соған ермек қой. Пікірлердің таласына осылай мен жолықтым. Бақыт адам баласына келмес оңай, соны ұқтым. Безбеймін мен баладан да, байлықтан да, жардан да. Мансап жетпес бар адамға үлестіріп алғанда. Үміт үзбей іздейді олар, таңдап сол бір жақұтты. Он алыстан іздеме, жүректен тап бақытты. Ендеше біз келесі челленджімізді математика бірлестігіне жолдаймыз.